Сириядан қайтарылған 14 қазақстандыққа қатысты сот басталды. Күдіктілер арасында лаңкестер қатарында жүріп, адамдарды бауыздады деп айыпталғандар бар. Петропавлда студенттер арасында жаппай төбелес болып, 46 адам қамауға алынды. Атырауда нан бағасы қымбаттады. Өңірде ас атасының құны 100 теңгеге жуықтады. Бензин бағасы өссе, қозғалтқыш көлемі 3000 куб текше метрден төмен көліктер салықтан босатылуы мүмкін. Армыстар тікелей эфирде басты жаңалықтар студияда Рустам Байдәулет. Елордада Сириядан қайтарылған 14 қазақстандықтың соты басталды. Оларға Даиш лаңкестік тобының құрамында болған деген айып тағылуда. Күдіктінің кейбірі таяу шығысқа жалғыз өз аттанса, енді біреулері отбасын ерте барған. Біраздың балашағасы қақтығыс орнында көз жұмыпты. Ал елге оралғандары биыл басталған жусан операциясының нәтижесінде Қазақстанға жеткізілген. Сот процесіне әріптесім Жалғас Зейнолла да қатысып қайтты. Таң ертең алдартын тәртіп сақшылары қоршаған автозак Елорда шетіндегі 166-да 10 колониясына кірді. Көлік ішінде террорист деп айыпталғандар отырды. Күн ерекше суық десек те, түрменің түрі одан да суық еді. Ашық сот процесі делінсе де, журналистер істің барысын жеке тар бөлмеден көрді. Ал сот залына тек түсіруші операторлар мен іске тікелей қатысы барлар ғана кірді. Абзал Маратұлы Амангелден, Алмаз Балғабай Айшынар Бутинді, Думан Сергіш Садвақасықты, Бақтияр Мамбетович Ибраевті, Қазақстан қылмыстық кодексінің 233-174 257-ші бабына сәйкес, 256-ші бабына сәйкес іс қаралады. Бұл баптар терроризм, лаңкестікті насихаттау, оған жұмылдыру, діни алауыздықты қоздыру сияқты көптеген қылмыстық істерді білдіреді. Күдікті орындығында 14-інің бәрі емес, тек 13-і отырды. Ал айыпталушы Ермұхан Айыпқалиев денсаулығына байланысты процеске тікелей байланыс арқылы қатысты. Джихадшылардың дені Ақтөбе, Ақмола, Атырау, Түркістан облысының тумалары. Үлкені 51-де болса, ең жасы 1997 жылы туылған, жасы 21-ден енді асқан жас өркен. Күдіктілер Сирияға суыт жүріп барудың санғилы әдісін тапқан. Өз отбасын алып, Қазақстан республикасын біржолата сұхбаттап, Ауғанстан аумағында қарулы жиһазға қатысу мақсатын көздеп, Астана, Шарджа бағытындағы әуе рейсімен Біріккен Араб Әмірліктеріне шығып, өз жоспарының толық орындалуын көздеген Ибраев, әрі қарай Мысыр, Түркия, Иран, Пакистан мемлекеттік аумағы арқылы жол жүріп, 2008 жылдың мамырында өз күшімен Қазақстанға келіп, отбасымен Мираншах атты қаладағы үйлердің біріне қоныстанған. Отбасымен кеткендердің өздері оралса да, біразының балашағасы ұрыс таласында көз жұмған. Прокурор әр күдіктінің ісіне жеке тоқталғасын айыпталушыларға сөз берілді. Обвинение понятно, со статьей 257 участковый согласен, с некоторыми вопросами не согласен там. Қаралған істердің жиынтығы 100 томға жуықтаған. Еске салсам, биыл басталған жусан операциясының нәтижесінде 595 қазақстандық елге қайтарылған. Оның 400-і бала, 157-сі әйел. 15 адам бұған дейін сотталған. Қалған 14-інің тағдыры енді шешіліп жатыр. Жақындары мен қорғаушыларын сөзге тарту қиынға соқты. Айыптаулармен келісесіз бе жалпы? Айыптау келіспейміз, конечно. Неге келіспейсіздер? Сіз кімнің адвокаты болдыңыз? Без комментариев. Қазір. Жалпы келісесіздер ме айыптаумен? Соны ғана айтсаңыз. Енді оны сотталушы адамның өз пікірін айтқан жоқ әлі. Сол айтады, сол кезде белгілі болады. Прокурордың сөзінше, айыпталушылардың ішінде адам түршігерлік айуандық әрекет жасаған қанды қолдар да бар. Еске салсам, бұған дейін таяу шығысқа теріс мақсатта аттанғандарды азаматтығынан айыру туралы ұсыныс айтылып, алайда қолдау таппаған. Даиш содырларының сапында соғысуы мүмкін деп күдікке ілінген 14 қазақстандыққа қатысты алғашқы сот процесі өтті. Тараптар өз ойларын жеткізді. Олардың көбі тағылған айыптаулардың біразымен келіспеді. Ал пікірлер қарама-қайшы болған кезде әдетте сот ісі ұзаққа жалғасады. Жалғас Зейнолла, Азиз Сатиев, Атамекен бизнес арнасы.
Петропавл қаласында студенттер ерегесіп қалып, қала шетінде жаппай төбелес ұйымдастырды. Куәгерлер аталған тәртіп бұзушылықты бейнетаспаға түсіріп алып, әлеуметтік желіде таратуда. Белгілі болғандай төбелес Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері арасында болған. Жергілікті полиция департаментінің мәліметі бойынша Есіл жағалауынан төбелеске қатысқан 46 студент ұсталып, полиция бөлімшесіне жеткізілген. Қалғандары қашып үлгерген екен. Қазіргі уақытта тергеу амалдары басталды. Қалалық және облыстық прокуратура оқиғаны өз бақылауына алған. Ал университет әкімшілігі болса, бұл оқиғаны жоққа шығармай, полиция қызметкерлері уақытында келіп төбелесті тоқтатқанын айтады. Ректордың орынбасары Ербол Исакаевтың айтуынша, студенттер арасындағы келіспеушілік асханада басталған екен. Енді осы жаппай тәртіп бұзушылыққа қатысқан студенттер оқудан қуылуы мүмкін. Ал жоғары оқу орнының ректоры Серік Өмірбаев өзінің Instagram парақшасында өз еркімен қызметінен кететінін жариялады. Алайда кейінірек оның жұмыстан кетуі жаппай төбелеске еш қатысы жоқ екені анықталды. Вчера приказом была создана соответствующая комиссия по расследованию данного инцидента. Студенттер арасында болған оқиғаны тергеп тексеру үшін арнайы бұйрықпен комиссия құрылды. Төбелеске қатысқан студенттер мен тәртіптік жиын өтеді. Кінәлілер анықталып, университет аумағында тәртіп бұзғандар оқудан шығарылады. Бұл ұлтаралық қақтығыс емес. Алатырауда нан бағасы қымбаттады. Қала тұрғындары асатасын 95 теңгеге алуда. Бұдан бөлек қара нан мен батонның да бағасы өскен. Бүгінде мұнайлы астанада тәулігіне 50 мыңнан өнімін шығаратын 13 жеке наубайхана бар. Елдердің сөзінше Оралдағы Жилаев комбинаты ұн бағасын көтеріп жіберген. Ал пайда табуды ойлап басқа өндірушілерден арзан ұнды сатып алсақ, нанның сапасы нашарлап кетеді дейді олар. Цена... Ұн бағасы 25%-ға өскендіктен сол өнімді пайдаланатын бізде нан бағасын көтердік. Қалай болғанда да 70 теңгеден сата алмаймыз. Бағасын 90 теңгемен жіберсек, сауда нүктелерінде ол 95 теңгеден сатылатын болады. Ал Дәулет нан зауыты айдың аяғына дейін бағаны өсірмейміз деп отыр. Бұған өздеріндегі ұн қорының әзірше жеткілікті болуы себеп. Кәсіпкерлердің сөзінше кей аймақтарда нанның құны 110 теңгеге жеткен. Оған биыл елімізде құрғақшылықтың кесірінен жылдағыдан 2 миллион тоннаға кем бидайдың жиналуы себеп болып отыр. Қымбатшылық қалтаны қаққан шақта үкімет халыққа әлеуметтік қолдау білдіру үшін 18 триллион теңгеден астам қаражат жұмсамақшы. Егер 2020-2022 жылдары бюджеттен 39,5 триллион бөлінетінін ескерсек, онда қаржының жартысы көмекке бағытталмақ. Жобаға сәйкес келер жылы 5,7 триллион, одан кейін 6,1 және 6,4 триллион теңге жұмсалады. Құжат бойынша экономикаға 4,9 триллион, жалпы мемлекеттік шығындарға 10,8 триллион, және қорғаныс пен құқық қорғау органдарына 4,3 триллион бағытталады деп жоспарланған. Жағдай төмен азаматтарға несе беруге тыйым салынғаннан кейін қазақстандық банктердің кредит портфелі төмендеуі мүмкін. Мұндай болжамды қаржы институттарының өкілдері айтып отыр. Банк мамандарының айтуынша, несиелік картамен кепілсіз қарызға сұраныс әлі де жоғары. Сондай ақ қазақстандықтар бөліп төлеу өніміне де жиі жүгінеді екен. Егер төлем қабілеті төмен халыққа несе беруге тыйым салынса, банктердің жеке сегментке арналған өнімдеріне сұраныс азаяды. Еске салсақ, Ұлттық банк келер жылдан бастап табысы төмен азаматтарға несие беруге тыйым салатын ереже қабылдады. Ал жыл басынан бастап тұтыну несиесі 17%-ға өсіп, 3,9 триллион теңгеге жеткен. Проникновение кредитования существенно ниже, чем по соседям. Көршілерімізге қарағанда бізден несиелендіру көрсеткіші айтарлықтай төмен. Біздің бағалауымызша нарықтың әлеуеті бар. Біз несиелік жүктемесі бар халыққа қайтадан қарыз беруді қысқартарымыз сөзсіз. Бірақ жаңа өнімдер арқылы аудиторияны кеңейтуді қарастыруымыз керек. Егер бензин акцизінің құны өссе, онда шағын көліктер салықтан босатылуы қажет. Бүгін энергетика министрі Қанат Бозымбаев үкіметке осындай ұсыныс жасағанын мәлімдеді. Яғни бұл бастама қозғалтқышы 3000 текше метрге дейінгі көліктерге қатысты. Энергетика министрі тұрақтылықты сақтау үшін әзірге бензин акцизін көтермей тұру керектігін айтады. Дегенмен бұған дейін ол бензин бағасын біртіндеп өсіріп, құнын көрші елдермен теңестіруді қажет дегенді айтқан болатын. Өйткені Қазақстандағы арзан бензинді пайдаланып, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттен келген көліктер оны тонналап құйып әкетіп жатыр. Енді бүгін бағаны теңестіру 2025 жылда басталатынын мәлімдеді. Нақты айтайын, осы жылда
бензинның бағасының өсіміне ешқандай негізі жоқ. Егер акцизінің деңгей өссе, бензинің акцизінің деңгей өссе, онда әрине бензин бағасы өсі мүмкін. Сондықтан малолитраждық автомобильдерге онда транспорттық салықты оны азайту немесе жою керек деп осындай ұсынысымыз бар. Оны экономика министріне біз уже еміздік, жібердік, қарастырып отырмыз. Қазақстанда жол ережесін бұзған шетелдіктерге 800 миллион теңге айыппұл салынды, алайда оның тек 6,5% ғана өндірілген. Бұл туралы әкімшілік полиция комитетінің өкілдері мәлімдеді. Дерек кезенсек, жыл басынан бері шетелдіктердің қатысуымен 923 жол апаты тіркелген. Салдарынан 58 адам мерт болып, 300-ден астамы жарақат алған. Шенеуніктердің айтуынша, қазір Ресей, Қырғызстан, Беларусь және Армениядан көлік әкелу тиімді болған. Алайда олардың бәрі міндетті сақтандыру пакетін алмайды. Сондықтан ереже бұзғандарды дер кезінде анықтау қиынға соғады екен. Қасым-Жомарт Тоқаев қандай жағдайда да Нұрсұлтан Назарбаевпен келісіп отырады. Бұл әсіресе кадрлық саясатқа тікелей қатысты. Бүгін әділет министрі Марат Бекетаев қоғам арасында қызу талқыға түскен президенттің жарлығы бойынша осындай түсініктеме берді. Айтуынша, бұл әлемдік тәжірибеде бар, қалыпты процедура. Яғни елбасы қауіпсіздік кеңестің төрағасы ретінде кез келген мемлекеттік маңызды мәселелерде соңғы сөзін айта алады. Бас заңгер бұдан Қазақстан қос билікті немесе қазіргі мемлекет басшысының құзыреті әлсірейді деуге негіз жоқ дейді. Я бы не стал драматизировать эту ситуацию. Мен бұл жағдайды драмаға айналдырмас едім. Жарлықтағы сұрақтар қауіпсіздік кеңесі туралы заң қабылданған кезде айтылған. Президент жарлығына қол қойылды. Барлық процедураны регламенттеп отыр. Жарлық бойынша белгілі бір лауазымдар келісімнен өтеді. Бұл Қазақстан қос билікті ел дегенді білдірмейді. Әлемнің көптеген елдерінде маңызды саяси лауазымдар белгілі бір органдар арасында келісімнен өтеді. Мұндай тәжірибе көптеген елде бар. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев, тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекеттік билік органдары жүйесінде кадрлық саясат саласындағы өкілеттігін кеңейтетін жарлыққа қол қойды. Оған сәйкес енді мемлекет басшысы министрлер мен әкімдерді қауіпсіздік кеңестің төрағасымен келісіп барып қана тағайындайды. Бұл тізімге сыртқы істер, ішкі істер және қорғаныс министрлер кірмейді. Өйткені оларды тағайындау онсыз да қауіпсіздік кеңестің құзыретінде. Үкімет Нұрлы жол бағдарламасының жаңа 5 жылдығын бекітті. Әзірге жұмсалатын қаржы 6,5 триллион теңге шамасында. Әрине басым бөлігі инвестиция. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұловтың жоспар бойынша ақшаның 58% республикалық бюджеттен, 11% жергілікті бюджеттен. Ал 26% мемлекеттік жекеменшік әріптестіктен, 5% ұлттық компаниялардан алынады. Оған бөлінген 10,000 шақырым жол жөнделіп, 11,000 шақырым темір жол рельсі жаңартылуы тиіс. Тағы транзиттік жүк тасымалын 1,6 миллион бірлікке жеткізіп, 64 жаңа ұшақ сатып алынады деп жоспарланған. Нұрлы жол бағдарламасының бұған дейінгі 5 жылдығының құны 4 триллион теңгені құраған. Қазіргі уақытта ақылы жолдардың ұзақтығы 682 километр дейін және жыл сайынғы жиналатын қаражат 4 миллиард теңгеден астам болады. Бұл осы ақылы учаскелерді күтіп ұстауды бюджетті үнемдеуге мүмкіндік береді. Жеке бизнес ақшасына Түркістанда әуежай тұрғызылып, ел бойынша 16 аурухана салынады. Бүгін үкіметте мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде атқарылып жатқан жұмыстар барысы талқыланды. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің есебінше аталмыш бағдарламамен 3,5 триллион теңгеге 1200-ден астам жоба қаралыпты. Оның қазір 500-і жүзеге асса, 600-нің тұжырымдамасы бекітілуде. Олардың құны 2 триллион теңге. Мәселен, соның бірі 16 аурухананың құрылысы. Оған 838 миллиард теңге тартылып, құрылысы 2025 жылы аяқталуы тиіс. Ал Түркістандағы халықаралық әуежайдың құны 70 миллион долларға бағаланған. Инвестор Түріктің холдинг компаниясы. Бюджеттен өте бойынша жобалар 3 санатқа бөлінді. Бірінші санат жеке әріптестің шығындарын бюджеттен толық өтеу. Екінші санат шығындарды бюджет есебінен жартылау төлеу, үшінші санат бюджеттен төлемсіз. Яғни жобаның едәуір шығындары нарық есебінен төленеді.
Талдықорғандық кәсіпкер Қанат Жұлынов мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде бизнесін бастап, шығынға шаш етектен батып жатқанын айтады. Мәселен, кәсіпкер аталған бағдарлама аясында Қаратал ауданындағы Қожбан ауылында 20 орындық мектеп салған. 2018 жылдан бері білім шаңырағы жұмысын істеп тұрса да, кәсіпкер әлі мемлекеттен бөлінуі тиіс қаражатты алмаған. Сондай-ақ Талдықорған қаласынан 320 орындық алтын бесік балабақшасында мемлекеттік серіктестік негізінде ашқан. Бірақ Қанат Жұлынов балабақшаның айлық төлемінде және қызметкерлердің жалақысы да өсіре алмай отырғанын айтады. Себебі мектепке дейінгі мекеме мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде салынғандықтан үкімет төлемді өсіруге рұқсат бермейді. Ал мемлекеттен бөлінетін қаржы коммуналдық шығындардан аспайды екен. Үшінші проблема Ескелді ауданында. Тоже 320 орындық садиктің проектісін неттік, экспертизасын бәрін өтті. Әлі мәслихаттан өткен жоқ. Үш проблема. Мен өзім бойымша ойлаймын, полиция ГЧП, даже частный предпринимательдерге айтушы едім, істемей қойыңдар. Это невыгодно. Әр бизнесмен ақшасын бұл жерден салған кезде өзінің пайдасын көру керек. А если пайдасы болмаса, ол любой бизнесмен банкрот болады ғой. Жаңа оқу жылының алғашқы 90 аяқталуға жақындаса да, Қарағандыдағы дамуы шектелген балаларға арналған облыстық мектеп-интернаттың күрделі жөндеуі әлі де бітпеген. Ал бұған қазынадан 147 миллион теңге бөлініп, барлық жұмыстар 20 тамызға дейін бітуі тиіс болған. Алайда мердігер компания нысанды уақытылы тапсырмақ түгілі бастаған жұмыстарын аяқсыз қалдырған. Атап айтқанда, электр желілері жаңартылмаған, қабырғалары сырланбай, төтенше жағдайда дабыл қағатын қондырғылар да орнатылмаған. Өрескел заң бұзушылыққа шыдамаған ата-аналар шу шығарып, шағым түсірді. Себебі сабақпен қатар жүріп жатқан құрылыс жұмыстары онсыз да ерекше күтімді қажет ететін балалардың денсаулықтары мен өмірлеріне қауіп төндіруде. Сорақысы мектептің директоры күрделі жөндеу аяқталмай жатып, орындалған жұмыстар актісіне қол қойған екен. Жауапты тұлға қабылдап алғаннан кейін мердігердің ақшасы толық төленіп те қойыпты. Артынша мектеп директоры басқа қызметке ауысып кеткен. Қазіргі уақытта бұл мәселемен сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы мониторингтік топ айналысуды бастады. Несмотря на существенное нарушение графика работ, өздеріңіз көргендей жөндеу жұмыстары әлі жүріп жатыр. Тіпті сабақ уақытында да мұнда жұмыскерлер еңбек етуде. Бірақ жұмыс кестесінің бұзылуына және мердігерлердің өз міндетін сапасыз атқарғанына қарамастан орындалған жұмыстар актісіне қол қойылып, есеп жүргізілген. Сказали мне, сказали мне. Мен құжаттармен таныстым, кеңес болды. Сонда маған техникалық және авторлық қадағалау қол қойды, мердігерлер қол қойды. Жұмыс көлемі мен сапасы барлық жағынан қағаздағы талапқа сай. Егер сіз қол қоймасаңыз, жемқорлық құқық бұзушылық бойынша күдікке ілінуіңіз мүмкін деп айтты. Мен сіздерге бәрі қалай болғанын ашық айтып отырмын. 1 қаңтардан бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылады. Осыған орай елордада жарнаны аударуға болатын терминалдар орнатылады. Бұл туралы Нұр Сұлтан қаласы әкімдігінде өткен қоғамдық кеңес отырысында айтылды. Сондай-ақ жиында қалаға тартылып жатқан газ тарифі де жайы сөз болды. Үкімет әр адамға тиесілі тегін медициналық көмектің кепілдік берген көлемін сақтап қалды. Яғни дәрігерлер міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қосылғандарды ғана қарайды деген сөз емес. Ал жаңа жүйе келесі жылдан бастап іске қосылатындықтан қазір оған дайындық қызу. Жылдың аяғына шейін әр емханада терминал қойылады. Ол әр адам міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың төлемін Сберкассаға барып жасаудың орнына со жерде емханада уақытын енді созбай тез со жерде сол күні сол уақытта төлем жасайтын жасау үшін жағдай жасалынайын деп жатыр. Қоғамдық кеңес отырысында бұдан өзге тағы 8 мәселе қаралды. Оның бірі елордада тартылып жатқан газ жайлы. Нақты айтқанда қазір көмір жағып отырған қала халқы көгілдір отынның келешекте бағасы қанша болатынын білгісі келеді. Сауалға жауап берген жауапты орган өкілі баға туралы әлі нақты мәлімет жоқ екенін жеткізді. Мы планируем, что вот, например, предварительно дали. Шамамен белгіленген баға бар. Ол құжатқа энергетика министрі Қанат Бозымбаев бұдан бұрын қол қойған. Ол құжатта 1000 текше метр газдың бағасы 46 000 теңге делінген. Бұл алдын ала баға. Ал бүгінгі күні министрлік нақты бағаның қанша болатын бермей отыр. Екі рет сұрадық. Жауаптары бірдей. Сарыарқа магистралі бойынша жұмыс аяқталып, инвестициялық жоба есептелгеннен кейін ғана газ бағасы нақтыланады дейді.
Осылайша, әлі 1000 текше метр газдың бағасы айқындалмай тұр. Қандайда баға белгіленсе де, алдағы 5 жылда бірақ бекітіледі. Яғни 5 жыл бойы газ бағасы көтерілмейді, деді Ернат Бәзіл. Күжені Өмірбек, Әлібей Жүніс, Атамекен бизнес арнасы. Хабарымызды шетел жаңалықтармен жалғастырамыз. Калифорнияның оңтүстігіндегі орманды шарпыған тілсіз жау ебермей жатыр. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Осы маңда тұратын 23 мың азамат қауіпсіз жерге көшіп үлгерген. Барлығы 3200 гектар алқап өртеніп кеткен. Былтыр осы өңірдегі төтенше жағдайға электр желілерінен шыққан ақау себеп болыпты. Сол кезде 80 адамның ажалы тілсіз жаудан келген еді. 14 мың үй жанып кеткен соң жергілікті билік электр компаниясына 1 миллиард доллар айыппұл салды. Ал Чилиде коменданттық сағат жарияланғанына 4-ші күн. Сантьягодағы тәртіпті қарулы күштер бақылауын алған. Бірақ наразы халық оларға еберер емес. Мәселе метродағы жол ақысының 30 песоға көтерілуінен басталды. Ол біздің ақшаға шаққанда 18 теңге. Ашынған ел көздеріне көрінген дүниенің бәрін шағып, сындырып, өртеп жатыр. Полиция оларға қарсы күш қолданып, газ бен су атқылап қуып жатыр. Елдегі озбырлыққа әлем назарын аударуды көздеген белсенділер Аргентина мен Францияда да наразылық шеруін өткізді. Олар биліктің отставкаға кеткенін қалайды. Чили халқы ашыдамның да шегі бар екенін көрсетіп жатыр. Қарасуға да зар болып қалдық. Атанамыз ашшалаңаш көшеге шығып қайыр сұрағаннан да пайда жоқ. Жастар тыйынға жұмыс істеп жүр. Осы уақытқа дейін шыдаған халық оянды, басын көтерді. Енді мүлгетін жөн жоқ. Неолиберализмді жоямыз. Брекситке 10 күн қалды, бірақ парламент нақты шешім қабылдай алар емес. Одақ құрамынан тездетіп шығуды қалайтын топ өкілдер палатасын кінәлауда. Ал олар демократиялық ұстанымдарды бозды деп үкіметті айыптайды. Естеріңізге сала кетейін, елді қалайда Еуропалық одақ құрамынан ай соңына дейін шығаруды көздеген Борис Джонсон Брюссельден Брексит уақытын соза түсуді өтінуден бас тартты. Сол үшін құжатқа да қол қойған жоқ. Британиядан келген хат Еуропалық кеңес төрағасы Дональд Тустың алдына жетті. Ол Брекситті бір айға немесе бір жылға шегеру туралы шешім шығаруы мүмкін. Егер құжатты қабылдамаса, Британия блок құрамынан келісімсіз шығады. Еуропа көшбасшылары ұстанымдарын ашық айтты. Еуропалық кеңес Брексит уақытын ұзарта ма, жоқ па белгісіз. Онсыз қандай да бір мәлімдеме жасау негізсіз. Одаққа екі хат жібердік, әлі жауап келген жоқ. Сондықтан келісімсіз шығу мүмкіндігі жоғары. Үкімет осыған дайындалып, төтенше жағдайда әрекет етуге арналған Йеллоухаммер жоспарын дайындады. Жапонияға сапары барысында Нұрсұлтан Назарбаев Украина президентімен кездесті. Елбасы Владимир Зеленскийді сайлаудағы жеңісімен құттықтап, алдағы жұмысына табыс тіледі. Сонымен қатар Қазақстанның тұңғыш президенті Украинадағы жағдайға байланысты алаңдаушылық білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев елдің оңтүстік шығысындағы шиеленісті бейбіт жолмен реттеудің маңызын атап өтті. Екеуара әңгіме барысында мемлекет ынтымағын нығайту, өзара тауар айналымын арттыру мәселелері сөз болды. Сондай-ақ Владимир Зеленский Нұрсұлтан Назарбаевты Украинаға шақырды. Ал Трамп президент болмаса, кемі 2 немесе 5 миллиард доллар табар еді. Ағыға келгелі тегін жұмыс істеуге келіскен ол 450 мың доллар айлықтан бас тартқан. Мәртіп танытқан Дональд үлкен жеттілік саммитін Майамидегі шипажайында тегін өткізуді қалады. Оның жалпы шығыны 2 миллиард долларға жуық. Бірақ демократтар оған жол бермейміз дейді. Конгрессмендер арнайы заң жобасын дайындап, Трампқа тиесілі нысанда қандай да бір шара өткізуге қарсылық танытып жатыр. Мен басқа бір жер табармын, ол мәселе емес, ақшасында төлерміз. Бірақ қымбат болар анық. Франция саммит өткізгенде бәленбай миллион доллар бюджет қаржысын шығындады. Егер менің аралымда ұйымдастырсақ, елдің ақшасын үнемдеп қалар едік. Елдер мен пайда көреді деп ойлайды. Шын мәнде бір тиын алатын жайым жоқ. Бұл саясат қой. Ал әлемдегі банктердің тең жартысы дағдарыс соққысына дайын емес. Маккензи сарапшылары осындай мәлімдеме жасады. Инновацияға аса мән беріп, ауыл шаруашылығын қаржыландыруға назар аудармаса пайда табу өте қиын. Шығынға шырамай тығырықтан шығу үшін шағын қаржы ұйымдары өзара бірігуі тиіс екен. Дүниежүзілік қаржы дағдарысының дауылы банктерді айналып өтпейді. Олардың жартысы кезекті соққыға дайын емес. Болжамдарын жариялаған Маккензи сарапшылары осында ескерту жасады. Әлемдегі ең озық корпорацияларға қызмет көрсететін ұйым нарықтың жаңа ойыншылары тұтынушылар талғамын өзгертетінін айтады. Кемі финтек стартаптар немесе Apple мен Google сияқты жұмыс істеу жеткіліксіз. Көптеген қаржылық ұйымдар технологиялық компанияларға еліктеп ребрендинг жасады, бірақ одан айтарлықтай өзгеріс байқалмағаны анық. Мәселен, банктер инновация үшін бюджеттерінің 35%
технологияларына 70% жұмсаған. Бұл жаңа компаниялар үшін тиімді болғанмен, қаржы ұйымдарына олардан түсетін пайда шамалы. Қазір олар негізінен бизнес жобалар, нақтырақ айтсақ, кредиттік карта таратып табыс көріп отыр. Дегенмен оның болашағы бұлыңғыр. Сол себепті мамандар дағдарысқа төтеп бере алмайтын ұсақ банктер өзара бірікпесе, тығырықтан шыға алмай банкротқа ұшырайды дейді. Технологиясы мықты ұйымдар ғана бәсекелестерінің алдын орауы мүмкін. Қазақстан Байқоңырдағы туризмнің дамуына 75 миллион теңге бөлді. Бұл туралы жергілікті билік өкілдері мәлімдеді. Олардың айтуынша, Байқоңырда алдағы 6 жылда әлеуметтік экономикалық аймақ ашылады. Оның ішінде көңіл көтеру орындары да болады. Космодромның туристік әлеуетін арттыру үшін осындай шара қолға алынған. Ал Ресей тарапы болса, 2022 жылға дейін Бәйтерек ғарыштық кешенін салып берсе, 2023 жылы Гагарин старттарын жөндеуден өткізбекші. Тараптар ғарыштық аппараттарды жинаумен айналысатын кешен ашуды жоспарлап отыр. Ол үшін шетелдерден инвестиция тартылуы мүмкін. Егер аталған жоспар жүзеге асса, қалада 3500 жаңа жұмыс орны ашылады. Жасыл ел жастар бағдарламасы жаз маусымында 1000-нан астам студентті жұмыспен қамтыды. Бұл туралы бағдарламаның 15-ші жұмыс маусымының жабылу салтанатында айтылды. Жоба ұзақ жылдар бойы қала жастарының өз өлкесін жасылдандыруға үлес қостыруда. Сонда яқ жастарға істеген жұмыс үшін тұрақты жалақы төлеген. Мен қазір үздік сарбас номинациясын ұтып алған болатын. Бұл әрине менің ғана арқам емес, бұл бүкіл ұжымның команданың арқасы. Біздің ұжым өте жақсы болды, маған бәрі ұнады, өте қатты ұнады. Келесі маусымда да үстіп жасыл елге қатысқым келеді. Жоба 2005 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен қолға алынған. Жыл санап жасыл ел жастар жасағына қосылғысы келетін студенттердің қатары артып келеді. Мәселен, биыл бағдарлама негізінде 1000-нан адам Нұрсұлтан қаласының гүлденуіне үлес қосқан. Сондай-ақ жобада 14 жастан асқан, аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан 300 жас еңбек еткен. 15 жыл бұрын мен де өздеріңіз сияқты студент болып, сол ең алғашқы осы жасыл елдің құрылтай жиынына қатысқан едім. Ол бүгін міне сіздер үшін үлкен тарих деп ойлаймын. Себебі осы 15 жылдың ішінде өздеріңіз сияқты қанша жас азамат жасыл ел бағдарламасы арқылы өздерінің өмірдегі жолдарын тауып, жолдастарын тауып, алдына қойған мақсаттарына жетіп жатыр. Сондай-ақ жастарды жұмыспен қамтуға елордалық компанияларда үлес қосқан. Осылайша жастар ай сайын 35394 теңгеден айлық алған. Тіпті кейбір студенттер өздерін оң қырынан көрсетіп, құрылыс компанияларына тұрақты жұмысқа орналасып жатыр дейді жоба басшылары. Бюджеті 3 жылда бір бекітілетін бағдарлама келесі жылы да жастарды жұмыспен қамтымақ. Шығармашыл жеткіншектердің өнерін шыңдайтын қоқиқаз 2019 байқауына биыл 1000-ға жуық оқушы қатысуға өтініш білдірген. Бұл былтырдан 1,5 есе көп. Қорғалжын өңірінде жыл сайын ұйымдастырылатын фестиваль RG компаниясының қолдауымен өтті. Сайыстың қорытындысында қазылар алқасының іріктеуінен өткен ең үздік 36 жұмыс жүлделі орын мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Биыл Қоқиқаз фестивалі 11-ші рет ұйымдастырылды. 9 бен 18 жас аралығындағы балалар Қазақстанның түкпір-түкпірінен өз жұмыстарын жіберген. Ең үздік деп танылған 36 баланың туындысы ақтық мәреде 5 аталымда бақ сынады. Олардың ішінде Қызылорда, Шығыс Қазақстан, Атырау, солтүстік Қазақстаннан келген жас таланттар бар. Я участвовала в декоративно-прикладном искусстве. Табиғи материалдан қоқиқаз жасадым. Мен оған 2 апта уақыт жұмсадым. Тақырбы қоқиқаз құсына байланысты болған соң, құс туралы мағлұмат жинап алдым. Шынымды айтсам, бірінші орын аламын деп ойламадым. Қуанышымда шек жоқ. Өнерлі балалардың шабытын ашып, шыңдай түсетін шараны өткізуге осымен 4-ші жыл қатарынан ERG компаниясы қолдау білдіріп отыр. Нам очень отрадно, что мы можем поддерживать такие социальные проекты. Біз осындай әлеуметтік бағдарламаларды қолдауға мүмкіндігіміз барына қуанамыз. Қатысушылардың саны жылдан жылға артуда. Қорғалжын қорығы Қазақстанның інжу маржаны. Балаларды жастайынан экологияны таза ұстауға атсалысудамыз. Байқаудың қоқиқаз деп аталуда тегін емес. Қызыл кітапқа енген сирек кездесетін қоқиқаз құсының Елордадан 100 километр қашықтықтағы көлде барын біреу білсе, енді біреу біле бермейді. Фестиваль бір жағынан жастарға табиғатты аялап, қоршаған ортаны қорғауға жастайынан бейімдейді. Қырылғаш Темірбайқызы, Бағланбек Айдаров, Атамекен Бизнес арнасы.
Казахстан 26 мемлекетпен 99 халықаралық бағыт бойынша әуе қатынасын орнатты. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбет Атамқұлов хабарлады. 3 жыл ішінде отандық және шетелдік авиатасымалдаушылар 19 жаңа бағыт ашқан. Оның ішінде Токио, Варшава, Будапешт, Хельсинки қалалары бар. Бұрыннан бар Лондон, Мәскеу, Пекин, Ыстанбұл маршруттарына рейстердің ұшу жиілігі ұлғайды. Еліміздегі әуе компаниялары Шанхай, Сингапур, Нью-Йорк сияқты ірі қалаларға бағыттар ашуды жоспарлап отыр. Әзірге келіп түскен басты деген жаңалықтардың реті осындай болды. Келесі кездескенше бай дәулетті болайық.